Армыстар ардақты ғайын қадырменді телекөрімен. Эфирде мезгіл қоғамдық саяси хабарының кезекті шығарылымы. 2019 жылы желтоқсан айының 30 күні мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаев ұстаздардың мәртебесі туралы заңға қол қойды. Ендігі кезекте ұстаз қауымының әлеуметтік жағдайын жақсартуға да мол мүмкіндіктер қарастырылмақша. Осы және өзге де мәселелер төңірегінде пікір білдіріп ой бөлісу мақсатында студиямен тікелей байланысқа Көкшетау қалалық білім бөлім басшысы орынбасарының міндетін атқарушы Мадина Хасенова шығып отыр. Ұстаз мәртебесін көтеріп, мерейін асыру, білім беру саласындағы мемлекеттік саясаттың басты бағыттарының бірі десек те болады. Осы ретте педагог мәртебесі туралы заңға қол қойылды. Мадина Белгібайқызы, осынау маңызды құжат төңірегінде ой бөлісіп, пікір білдірсеңіз. 2019 жыл Көкшетау қаласының ұстаздар қауымы үшін өте табысты, нәтижелі жыл болды деп айтуға болады. Оның өткен жылдың елеулі бір қуаныштарының бірі 30-шы желтоқсан күні, өткен жылымыздың 30-шы желтоқсан күні Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев педагог мәртебесі туралы заңға қол қойды. Енді зор үмітпен күткен бұл заң ұстаздар қауымы үшін үлкен қуаныш сыйлайды деп ойлаймын, себебі ол заңда көптеген ұстаздар үшін көптеген жеңілдіктер, көптеген мүмкіндіктер қарастырылған. Нақты атап өтетін болсақ, ол осы үстіміздегі жылдың қаңтар айынан бастап жалақылары 25%-ға өсейін деп отыр. Ол да мұғалімдер үшін үлкен стимул, арнайы жұмыстану үшін. Педагог мәртебесі заңына сәйкес ғылыми дәрежесі бар ұстаздарға ерекше құрмет көрсетілмекші. Сондай-ақ мұғалімдердің жүктемесін азайту мәселесі де көзделген. Маңызды құжатта тағы қандай жаңашылдықтар бар? Педагогикалық бағытта магистр дәрежесі бар ұстаздар 6000 көлемінде үстемақы алатын болады. Және барша ұстаздар қауымына қуантарлық бір жайт. Енді ол көптеген күткен бір талап, үкімет тарапынан сондай талап шықсын деп көптеген ұстаздар жылдар бойы күтті. Ол ұстаздарды керек емес артық құжаттардан босату. Жалпы мұғалімдердің басты құжаты ол оқу жоспары, күнделікті оқу жоспары деген сияқты сондай құжаттар бар. Мектеп журналын толтыру, сынып журналын толтыру, баға қою негізгі функциялары. Ал мұғалімдердің функцияларынан тыс қызметке тартқаны үшін, артық құжат сұратқаны үшін, білім туралы заңда көрсетілмеген ақпараттарды талап еткені үшін бұл құқық бұзушыларға 20 айлық есептік көрсеткіштен 120 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Ол 320 мың теңге көлемінде ақша. Сондықтан да бұл жаңа нормалардың қабылдануы әрине мұғалімдердің еңбегін жеңілдетіп, өздерінің әдістемелік кәсіби тұрғыдан білім алуына, өз білімін өздігіне жетілдіруіне, шәкірттермен, дарынды шәкірттермен жұмыс жасауына көп уақытын босатып, мүмкіндік тудырады деген ойдамыз. Және де айта кету керек, бұл жерде Қазақстан Республикасының білім саласына еңбек сіңірген ұстаздарға көптеген наградалар, марапаттар, атақтар беріліп жатады. Соның ішінде Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген ұстазы марапатын, атағын алған мұғалімге 2000 айлық есептік көрсеткіштегі бір жолғы төлем төленеді. Сондықтан да 2019 жыл жақсы өтіп, жақсы осындай қуанышты хабармен аяқталды деп айтуға болады. Облыс орталығындағы мұғалімдер қауымының білім мен біліктілігі туралы не айтасыз, қандай көрсеткіштер бар? 2019 жылда Көкшетау қаласының білім саласында 2014 педагог жұмыс жасап, 26 мыңнан астам шәкіртке сапалы білім мен саналы тәрбие беру бағытында нәтижелі жұмыстанды деп айтуға болады. Оның көрсеткіші ретінде бүгінгі күні Көкшетау қаласында 4 педагог шебер бар. Барлығымыз білеміз, осы бірер жылдан бері педагогтарды аттестаттау
нормативтері ережелері өзгертіп, жаңа форматқа шықты. Соның нәтижесіне мінеке Көкшетау қаласында 4 педагог шебер, ол өте үлкен нәтижелерге жетіп, оқулық жазған, әдістемелік құралдар шығарып, республика көлемінде таратқан мұғалімдеріміз. Зерттеуші 361 педагог, 254 эксперт және 144 модератор бар. Ал ескі өлшеммен алатын болса, ескі ережемен 281 жоғары санатты педагог қызмет етеді, 265 бірінші санатты және екінші санатты, ол әсіресе жастар арасынан 226 мұғалім, мінеке оқушыларымызға Көкшетау қаласының мектеп жасындағы балаларына осындай тәрбиемен білім беріп отыр. Білім саласы, Көкшетау қаласының білім саласы алға дамып келе жатыр. Дарынды, білімді шәкірттеріміз, оларды оқытатын ұстаздар саны көбейіп жатыр деп мақтанышпен айта аламыз. Биылғы жылы республикалық пәндік олимпиаданың облыстық деңгейіне, облыстық кезеңіне 88 оқушы өтіп, оның 57-сі жүлделі орын алып, 28-і республикаға бағытталып, жолдама алып отыр. Республикалық кезеңге жолдама алып отыр. Биылғы жылы Көкшетау қаласының оқушылары пәндік олимпиадада химия, биология, орыс тілі, қазақ тілі пәндерінен жоғары білім көрсетіп, көптеген жаңағы марапаттармен марапатталды. Және де Нұр-Сұлтан қаласының университеттерінен гранттарды ұтып алып, мінекесе облыстық кезеңде сертификаттармен марапатталды. Сонда бір мақтанышымыз бар. Ұстаздардың алдында қандай мақсат міндеттер тұр? Жұмыс жоспарларыңыз туралы азгем айтып өтсеңіз. Келер жылға, 2020 жылға тұрған жоспарларымызға тоқтала кететін болсақ, 2020 жыл барлық қазақ елі үшін елеулі жыл болайын деп тұр. Бұл жерде Абай Құнанбаевтың ұлы ақын, ғұлама, хәкім, әлемнің үшінші ұстазы деп айтамыз, 175 жылдық мерейтойына орай көптеген іс-шаралар жоспарланып отыр. Сондықтан да барлығы педагогтар қауымы осы іс-шараларға атсалысып, кейін түрде атап өтеміз. Әрине, Абай Құнанбаевтың бұндай мерейтойын елеусіз қалдыра алмаймыз. Қазақ елі болып, мінекі бүкіл қала тұрғындарын белсенді түрде қатысуға шақырамыз. Және де Абу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдығы кеңінен тойланайын деп отыр республика көлемінде. Әрине, Көкшетау қаласының ұстаздары да, ұстаздармен бірге оқушылар да, ата-аналар қауымында тыс қалмайды деп ойлаймын. Ол үшін көптеген жаңағы тың жоспарлар жасалып, ата-аналар қауымы, қоғамдық неке тартылып жатыр бұл іс-шараларға. Және де Ұлы Отан соғысының 75 жыл, Ұлы Отан соғысындағы ұлы жеңістің 75 жылдығына орай көптеген іс-шаралар жоспарланып отыр. Ассамблеяның 25 жылдығы және де Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай. Тұңғыш президент елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы әсіресе білім беру саласында жүйелі түрде жүзеге асып келе жатқаны белгілі. Осы тұрғыда пікір білдіріп, ой білсеңіз. Елбасымыздың рухани жаңғыру болашаққа бағдар мақаласының аясында, стратегиялық мақаласының аясында осындай іс-шаралар әрине қолға алынып отыр. Бұның барлығы ұлт болашағы үшін, ел болашағы үшін еліміздің ертеңін қолға алатын, тізгінін бүгінгі күні қолда ұстап отырған бүгінгі күндегі оқушыларымыздың бойында осындай асыл қасиеттерді жинақтап, дарытып, еліміздің ертеңі үшін педагогтар қауымы мінекей осындай іс-шаралардан қалыспай белсенді түрде қатысатын болады. Мадина Белгібайқызы, салиқалы сұхбатыңызға алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен қауым, бізбен тікелей байланыста болған Көкшетау қалалық білім бөлімі басшысы орынбасарының міндетін атқарушы Мадина Хасенова. Құрметті көрермен қауым, осымен мезгіл қоғамдық саяси хабарының бүгінгі көрсетілімі аяқталды. Эфирде келесі жүздескенше ағайын.